Жаңа қалауданның Петимар елді мекенінде шағын футбол алаңы пайдалануға берілді. Мұны ауыл тұрғындары, соның ішінде жастар қауымы көптен күткен еді. Өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында салынған нысан бұқаралық спортты дамытуға септігін тегізбек. Бұрын ауыл балалары бұл жерде шаңдатып доп қуса, енді жасанды төсеніште ойын құрмақ. Спорт алаңының ашылу рәсіміне Петимар ауылының тұрғындары тайлы тұяғы қалмай жиналды. Салтанатты түрде тұсауы кесіліп, аға буын алғыс білдірді. Игі іс өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асты. Енді мынау алдағы уақытта ауылымыздың мынау жастарына спорт пенсиясы деген бағытта дұрыстап, игілігіне ұстап, таза ұстап, ал ары қарай өзіміздің жастарымыз спортпен шұғылданады деп сенемін. Нысан құрылысына 5,5 миллион теңге қаржы жұмсалған. Мердігер жүктелген жұмысты уақытында әрі сапалы атқарды. Жаңа алаңды алғашқы болып шағын футболдан өткен жолдастық кездесуде ауыл жастары сынап көрді. Қазір осы жасыл алаңның ашылу салтанатында жарыс ұйымдастырылып жатыр шағын футболдан. Оған ауданымыздан 8 команда қатысып өз бақтарын сынап жатыр. Болашақта осы жасыл алаңымызды ұқыпты тиімді пайдалануға тырысамыз ауыл жастары болып. Аудан ауылдарында бұған дейінде бірнеше спорт нысаны ашылған еді. Бұл жұмыс әлі де жалғасын табады. Рауан Дәлей, Ержан Тойлыбаев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.